пештей қыздырылған темірмен азапталған Хабаб жайлы бір керемет оқиға айтқым келіп тұр. Бұл оқиға пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның тұсында болған. Видеоны соңына дейін қарауларыңызды өтінем, себебі бұл видеода сіздер көп деген нәрселер білетін боласыздар, ұғынасыздар. Не үшін пеште қыздырылған темірмен азаптады оны? Неге ондай азапқа дейін жетелейтін нәрсеге қандай нәрсе жасап қойды ол кісі? Сол нәрсенің барлығын айтатын боламын, сондықтан видеоның соңына дейін қарауларыңызды өтінемін. Хабаб ибн Арат, ол кісі ислам дінін алғашқы болып қабылдағандардың бірі болған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Аркамға көшкенге дейін ол кісі уже осы ислам дінін қабылдап қойған болатын. Хабаб негізінде құл болған. Ол кісінің иесі Умму Анмар Хабабтың осы ислам дінін қабылдағанына өте қатты жынданады. Прям қатты ашуланады. Хабаб негізінде сол кісінің қолында, Умму Анмардың қолында темір ұстасы болып қызмет атқарған болатын. Жұмыс жасап жатқан кезінде Хабабтың қасына Умму Анмар келеді. Умму Анмар сол кезде былай деп айтады. Эй Хабаб, сені Мұхаммедтің жолына ілесті деп естідім. Иә, сол кезде айтады Хабаб. Иә, мен Мұхаммедтің жолына ілестім. Мен оның дінін қабылдадым деп айтады. Сол кезде Умму айтады. Сен дереу ол діннен бас тартып, өз дініңе ораласың деп айтады. Сонда Хабаб, Мұхаммед жаман жолға бастап жатқан жоқ қой, керісінше жақсылыққа бастап жатыр ғой деп айтады. Сол кезде Умму Анмар қатты ашуланып кетеді. Сен әлі өкінесің бұл жол таңдағаныңа, бұл таңдауды таңдағаныңа сен өкінесің дейді. Бір қызметшісіне айтады. Ана жерде шоқта қызып тұрған темірді алып шығыңдар деп бұйырады. Ол темірді алыңдар да анау Хабабтың арқасына қойыңдар дейді. Сөйтеді бір кезде арқасына қойған кезде өте қатты бір айғайлаған дауыс естіледі. Ол дауыс бүкіл жан жақтағы адамдардың барлығына естіледі. Солай ізі қалып қалады жаңағы басқан жердің. Қатты ол кісі түнімен жылайды. Бүкіл денесі жанып жатқандай күйге сондай бір сезімді сезінеді. Өте ауыр сезімді. Солай ол кісі түнімен жылап шығады. Тіпті екінші, үшінші күндері де ол кісіні солай темірді қыздырып үстіне басуды жалғастыра береді. Онымен қоса жан айқайы да, шыңғырған даусы да жалғаса береді. Өте қатты шыңғырат даусы, өте қатты қинайды. Солай жасайды және ол аздай тағы да жазалау алаңына алып келеді. Сөйтеді де ол жерге үлкен бір от жағады. Сол үлкен отты жаққаннан кейін ол оттың үстіне Хабабты жатқызады. Ол жаны қиналып, ауырғаннан қашып кетпесін деп, жан жағынан адамдарға ұстатқызып қояды. Тұрып кетпесін деп. Оның шыққан жан даусы бүкіл елді алды, бүкіл елге естілді. Тіпті оның даусын естіген айналасындағы адамдар өте қатты шошыды. Және де ол жерден шыққан еспен оның шыңғырып жатқан жан даусынан елдің барлығы шошыды. Ал оны жай ғана бақылап тұрған Умму Анмар бір ғана сөз айтты. Жібермеңдер, қаттырақ ұстаңдар деді. Бір кезде Умму Анмар болды, осы да жетер, оны дінімен бірге жайына қойыңдар деп жасап жатқан барлық тірлігін доғарды. Дегенмен бұл кезде Хабаб өз жағдайын жеткізе алмайтындай өте бір жаман халде болды. Тіпті Омардың өзі бірнеше жылдардан соң халиф болғаннан кейін артындағы шрамдарды көрсетші деп өтінетін еді. Себебі дәл мұндай жан төзгізбес азапқа Аллаға деген махаббатымен төтеп берген санаулы ғана жандардың бірі осы Хабаб болатын. Қанша уақыт өтсе де оның арқасы дәл сондай қорқынышты күйде қалып қойды.